Бүгін Нұр Отан партиясы жанынан балалар құқығын қорғау жөніндегі кеңес құрылды. Мақсат көп балалы отбасыларға қолдау көрсетіп, аналарға қажетті жағдай жасау туралы ұсыныстар мен шаралар даярлау. Сондай-ақ балалардың құқықтары мен заңдық мүдделеріне қорғауды қолға алу. Кеңес еліміздің барлық өңірінде жұмысын бастады. Кеңестің құрылына Түркістан қаласындағы оқушылар арасындағы төбелес түрткі болған. Қоғамдағы балалар мен аналар мәселесіне қатысты қалыптасқан ахуалды ескере келе партия жанынан бүгін кеңестің алғашқы отырысы өтті. Елбасының тапсырмасымен партиямыздың жанынан осындай балалардың құқығын қорғайтын кеңесті құрып отырмыз. Кеңестің басты мақсаты балалардың құқығы мен мүддесін жан-жақты қорғап, олардың қажеттіліктерін қамтамасыз етуге көмектесу. Осы бағытта үкіметпен, әкімдермен, мемлекеттік емес ұйымдармен бірлесіп жұмыс істейтін боламыз. Кеңеске мемлекеттік емес қоғамдық ұйымдар, бала мен ана тақырыбын терең зерттеген мамандар мүше. Көбінің бала бағып, үйде отырған аналарға төленетін жәрдемақы мөлшеріне көңіл толмайды. 100 000 теңге төңірегінде жәрдемақы төленсе, онда ананың алаңсыз үйде отырып, бала тәрбиелеуіне мүмкіндік тумақ. Бұл орташа жалақымен пара-пар. Көп балалы ана құқығы, олардың әлеуметтік әрі экономикалық жағынан қамту басты назарда. Ел ертеңіне баланған ұрпақты дүниеге келіп, оны тәрбиелейтін ана мәртебесін көтермей тұрып, ел боламын деу бекер, дейді қоғам қайраткерлері. Қандай мәселе бар? Мынау шешілді. Мынау шешілетін жол осындай. Мынау өкінішке орай әзір жоқ деп айтса, халық та түсінеді. Ал енді біздегі проблема, мысалы, жауапкершіліктен қашып, екі-үш күн көрінбей жүрген кезде адамдар ашынып, осы ренжіп. Қазір енді сосын әлеуметтік желілер, интернет, WhatsApp өте жақсы дамыған. Азаматтар ақпаратын тез таратады. Жиында көтерілген ұсыныстар мен өтініштер хаттамаға енгізілді. Ендігіде осы құжат президент әкімшілігі мен премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев басқаратын жұмыс тобының қарауына жөнелтілмек. Ғабит Бөкенбай, Дархан Әлібек, ұлттық арна.